құрметті бүгін жиылған қауым, бәрімізге бірінші орында алғыс білдіремін. Осылай біздің Қасарал ағамыздың әруағын құрметтеп, бір жылдық асына еске алып келіп отырғандарымыз үшін. Қасарал ағамыз біз үшін өте маңызды тұлға. Себебі Қасарал ағамыздың көзі ашқаннан, енді ол кісі 14 жасынан саясатпен айналысқан ғой. Қазіргі міне соңғы деміне дейін демократия үшін деп әділ саясатын жүргізіп, Нұрсұлтан Назарбаев шалдың әділетсіз сайқал саясатын үнемі бетіне айтып, сол бетіне айтқан сындары үшін де сотталып, күресіп, халқым, халқым, халыққа қарсы сөйлемеңдер, халықты жаңадай оянбады деп айтпаңдар деп араша түсіп, қаншалықты рухани бай адам болғанына қарамастан, өте қарапайым және де халықпен бола білген адам. Ең бай облыстан орыстың қазақтары келіп алып қоям деп жүрген жерде, сол жерде Жасекең өзінің құрған қозғалысы Азат дегенде, Азат деген қозғалысымен сол протестті бәрін басқарып, қан төгіссіз сол жерімізді алып қалды. Ол Жасаралдың ерліктерінің бірі ғана. Одан кейін 30 жыл бойы осы Назарбаевтың жүйесімен, Тоқаевтың жүйесімен күресіп келді. Ақыр күнге дейін күресіп келді. Сондықтан Алла жаса елімізді дұрыстағаннан кейін біз мынау Назарбаев бүкіл қалалардағы Назарбаевтың көшелердің бәрін алып тастап, осындай батыр ағаларымыз Жасарал Қуанышәлин, Арон Атабеев, Дулат Ағазин деген батырларымыздың аттарын қоямыз. Ал енді бүгінгі жауап бергенде ол кісі міндетті түрде еріктілер алып келді. Өйткені өте жаңағы әдеби кісі, өзің білесіздер, еріктілер басынан бастап баян тыңдап соңынан жауап беретін. Әрине ол кісінің арманы өте көп болатын. Сол енді армандарын, енді сол армандардың бірі енді мына Алла Қазақстанды тоже Жасарал аға енді ұйымдастыру өзі. Енді құрам деген ниетпен ашты ғой, парламентке кіремін деп. Соны біз енді жалғастырып жатырмыз қазір уақытта. Жасарал аға енді аты аңыз адам, ол кісі аты аңыз адам. Ол кісінің аты әр қалада болатын болады. Көшелерді беретін боламыз, жаңағыны айтып жатырмыз, көшелерді береміз. Одан бөлек жаңағы қаланың атында бейбітшілікті Алла жасаса өте жаңағы көп жаңағы